Ақтауға Астанадағы президенттің іс басқармасына қарасты медициналық орталығынан дәрігерлер келді. Жоғары санаттағы нейрохирург, ортопед, травматолог, урологтар, денсаулығы сыр берген тұрғындарды орталық ауруханада қабылдап жатыр. Қажет болса, науқастарға күрделі операциялар жасайды. Сонымен қатар, маңғыстаулық ақ халатты мамандармен тәжірибе алмасып, жаңа технологияларды қолдануда шеберлік сағатын өткізеді. Елордалық медицина қызметкерлері мен облыс әкімдігі арасында ынтымақтастық туралы меморандум жасалған. Астаналық дәрігерлер бұған дейін Ақмола, Жамбыл, Қостанай облыстары мен батыс өңірлерде қабылдау жүргізді. Қазір бір сағаттың ішінде 6 науқасты қабылдадым. Ол науқастар инсульт көтерген, омыртқасына жарақат болған және бел аймағында грыжа жарық болған. Науқастардың біраз бөлігін Алматыда, Астанадағы біздің президенттік іс басқармасындағы ауруханаларға портал бойынша тегін негізде операцияға жолдама бердім. Осы келген сапарымызда біз әрбір дәрігер 20-дан 100 адамға дейін қабылдау жүргізеді. 10-нан астам дәрігерлер келді, солардың барлығы операция жасап, кеңес жүргізіп жатыр.